Музыка қауіпсіз дәрі. Достар, сіздермен болатын мен Марал Асхатқызы. Назар FM медиа орталығы сіздерге музыка әлемі бағдарламасын ұсынады. Музыка бұл таңғажайып сұлулық және әсер етуші күш. Әрі түрлі жанрлар, аспаптар мен ойнау техникасының шабыттандыратын туындылары ғана емес. Музыкаға байланысты көптеген қызықты деректер бар. Сіз қазір олардың кейбіреулері туралы білетін боласыз. Және қауіпсіз дәрі. Осы сұрақтарға бірге жауап іздейтін боламыз. Музыка емдейді де мүгедек қылады. Әртүрлі музыкалық ырғақтар бізді туғаннан бері қоршайды. Бірақ сонымен бірге біз музыканың адам ағзасына әсері туралы сирек ойлаймыз. Сонымен қатар әртүрлі әуендер өзін-өзі емдеуге бейімдей алатын дене үшін баптауыш ретінде қызмет етеді. Иә, достар, музыка көптеген ауруларға емдеп жатады. Ал сіздер қалай ойлайсыздар? Өздеріңіздің пікірлеріңізбен бөлісе аласыздар. Музыканың адам ағзасына әсері туралы мәселе ежелден бері өзекті болып келеді. Музыканың көмегімен қуанышты тудыруға, ауырсынуды жеңілдетуге және тіпті достар яғни ауыр аурулардан емдеуге болатыны сол кезде белгілі болды. Сонымен, яғни ішінде ежелгі Египет қораны ұйқысыздықты емдейді және ауырсынуды басады деген екен. Яғни дәрігерлер ежелгі Қытайда яғни музыкалық әуендер рецепті ретінде, яғни музыка кез келген ауруды емдей алады деп сенген екен. Және солай айтқан екен. Ұлы математик және ғалым Пифагор музыканы ашуға, яғни адасуға, пассивтілікке қарсы қолдануды. Яғни сонымен қатар оны интеллекті дамыту үшін қолдануды ұсынған екен. Ал оның ізбасары Платон музыка денедегі және бүкіл ғаламдағы барлық процестердің үйлесімділігін қалпына келтіреді деп есептеді. Авиценна музыканы психикалық ауруларды емдеуде өте тиімді қолданды. Ал Ресейде бас ауруы, буын аурулары, зақымдану мен зұлым көзді жою үшін олар қоңыраудың әуенін қолданған екен. Қазіргі ғалымдар мұны қоңыраулардың ультрадыбыстық және резонанстық сәулеленуімен түсіндіреді. Ол қауіпті аурулардың көптеген вирустары мен қоздырғыштарын бірден жоя алады. Ғалымдар мыналарды анықтаған екен. Моцарттың музыкасы және этникалық әуендері стрессті жеңілдетуге және эмоцияларды басқаруға көмектеседі. Ал жанды және жарқын әуендер қозғалыстарды үйлестіруді, ұтқырлықты және еңбек өнімділігін жақсартады. Олардың қозғалысының энергиясын адамдарға береді. Иә, достар, классикалық музыка туралы айтатын болсақ, яғни жүйке жүйесін емдейді және метаболизмді жақсартады. Иә, достар, классикалық музыка тек қана жүйке жүйесін ғана емес, миды да тынықтырады. Осыны ұмытпағандарыңыз жөн. Жиі классикалық музыканы тыңдаңыздар. Миларыңыз тынығып, өте жақсы көңіл күйде боласыздар. Музыканың адам ағзасына әсері орасан зор. Бірақ сиқырлы күш музыка адамның психоэмоционалды жағдайын жақсарту үшін ғана, оған мақсатты түрде барған кезде ғана пайда болады. Бірақ музыка денеге зиян келтіруі мүмкін. Себебі қатты шулы музыка сіздің жүйке жүйеңізді және миыңызды ауыртуы мүмкін. Иә, достар, музыка қауіпсіз дәрі. Осы сұраққа да өздеріңіз пікірлеріңізді қалдырып кетсеңіздер болады. Келесі видеода кездескенше біздің Facebook, YouTube, Instagram желілеріне тіркеліп, өздеріңіздің пікірлеріңізбен бөлісе аласыздар. Достар, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.